14 жасқа толған балаларға арналған. Армыс көрермен, эфирде озық ой хабары. Дарынды бала мемлекеттің баға жетпес резерві дейді. Олай болса біз бүгін дарынды балалар туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Бүгін сіздер ойдың озығын айталады осы тақырыпта деп шақырып отырмыз. Жалпы дарын қабілеттіліктің ең жоғарғы деңгейі дейді. Осы ұғымды тарқытайықшы, дарын деген не, дарынды бала деген кім? Енді бұл дарындылық деген сөзді кеңірек тарқататын болсақ, оның түбі өте тереңде деп айтуға болады. Бірақ біз қазіргі таңда оны жиі қолданамыз, кез келген жерде жаңағындай жоспарға енгіземіз деген сияқты, бірақ оны жоспарлап отырып бір жасайтын дүние емес ол деп ойлаймын мен өзімше. Дарынды баламен жұмыс деп тұрып мектептерде кейде бір жоспарлап қояды. Сосын ар жағында жаңағындай әртүрлі шараларға қатысқан балаларды соның ішіне тіркеп қояды. Мұның барлығы дұрыс шығар, енді жұмыстың бағытын ашу үшін. Ал негізінен дарын деген ол баланың бойындағы бір ерекше қабілет. Әр баланың бойында, кез келген баланың бойынан ондай қабілетті ашу ол мұғалімі ғана таба алады деп ойлаймын. Мектеп жасынан бастап ол балалардың дарындылығын анықтау үшін әрбір сабақ беретін пән мұғалімдеріне үлкен бір сондай жүк бар. Ол жүк әрине сол баланың бойынан көрген сондай бір ерекше сәулені жарқыратып тұрып дүниеге шығарып жіберу үшін ол мұғалімнің да бір біліктілігі өте терең болу керек, тәжірибесі мол болу керек, өзінің теориялық білімі де өте жоғары болу керек. Өйткені бала теориясынан бірден оқып тумайды әрине, бірақ ерекше қабілетін ерекшелігінен мықты таланттың бойында барынан ол жаңағы мұғалімге қарай еліктеп, оның бағытына қарай жүріп отырып, ол бала өзінің бойындағы сол жаңағы бізге қажетті дарын деп отырған дүниені әкеледі деп ойлаймын. Сондықтан әрине ол дарындылық былай айтамыз ғой біз, бірақ мектепке мысалға ең бірінші алғаш рет келген балалар бәрі бірдей, иә, бірдей киінеді, бірдей тамақ жейді, бірдей жаңағындай ата ананың барлығы үлбіретіп тұрып, ақ пантегін тағып, әдемі көйлегін кигізіп мектепке алып келген кезде олар әлі әріп білмейді, бірақ балалардың барлығының физиологиясы, психологиясы, жасы деген сияқты барлығы бірдей. Енді ешкім баласын дарынсыз деп айтпайды. Балалардың барлығы бірдей болып келеді. Енді сол балалардың барлығының әрқайсысымен жаңағындай мұғалімі егер өз дәрежесінде өзінің бір дәнін салып үлгерсе, онда сол әр баланың бойында сондай бір қабілеттерді ашуға болатындай мүмкіндік бар негізінен. Бірақ енді қазіргі таңда әрине бізде көбіне мектептегі өмірде жаңағы келген сол сыныптағы оқушылардың бір 25 бала отырса, озат оқушылар деп бір 3-еу, 4-еу, 5-еу ғана шығып қалады. Неге деген сұрақтың жауап беру үшін ол бірнеше факторларды айтуға болады. Сондықтан енді тақырып дарын болғаннан кейін жаңағы балалар ол сабақ оқымауы да мүмкін, төмен баға алуы да мүмкін, бірақ ол баланың бойында жаңа сіз бен біз іздеп отырған қабілет болуы мүмкін. Оны ашу үшін, оны көру үшін оған әрине бұл жерде басты рөлдегі оның жаңағы мұғалімі деп ойлаймын. Мәрзия ханым, сіз не айтасыз осы пікірге? Дарын деген кім, дарынды бала деген кім? Дарын дегенде, дарындылық дегенде феноменге балама пікір ретінде айтуға болады. Жалпы феномен деген бұл ғасырдағы бір құбылыс қой, шын мәнісінде де. Мен әріптесімде жалпы айтып отырған тұжырымына, пікіріне толықтай келесем, дарындылық деген бір қарасаңыздар бір ұшқын сәуле баланың бойындағы феномен деп отырмыз қой. Ол белгілі бір мезетте көрініс табуы мүмкінде сөніп қалуы да мүмкін болды. Сол сәуле шашқан, жаңа бір нұрын шашқан кезде оны ұстаздың ұстазы байқап, сол жерінен іліп алып кету керек. Жалпы қарап отырсаңыздар, мысалына алаш арыстарынан алайықшы, осы кездерден қарап отырсаңыздар, алаш арыстарының кез келген алып қарасаңыздар да олар зиялы деп баға берді да соларға. Интеллектінің ең жоғарғы даму дәрежесіне жетті да. Ол тек бір мамандық иесін ғана меңгерген жоқ, олар бірнеше саланы қатар алып жүрді.
Мысалы, кімді қараңыз? Алихан Бөкейхановты қараңыз. 9 тіл меңгерді. Мамандығы экономист. Алиханның мамандығы экономист. Ал ол публицистика саласына да, ол тарих саласына да, экономика саласына да. Жалпы қалам тербемеген салашы жоқ. Ал сонымен келте ол Алаш автономиясының төрағасына айналды да, кәдімгі Алаштың серкесіне айналды да. Оның барлығы ар жағындағы ешкімге ұқсамайтын бір ерекше таланттың көрінісі немесе жемісі деп айтуға болады да. Мысалы, Ахмет Байтұрсыновқа да неге ұлт ұстаз деп, оны халық берді бағаны, ол бағаны да. Сол арқылы мысалы Ахмет өлмес туындыларымен, мысалы, сол ерекше дарындылығымен ол солайша жарыққа шықты. Енді ол Алаш арыстарынан бастап айта беретін болса, өте көп. Мысалы, Әлімхан Ермековті қазақтың шекарасын межелеудегі ең бір ұтымды тұстарында, осы бір таласқа түскен кезінде қазақтың шекарасын дәлелдеп алып қалды. Оны мықты тарихшы да алып қалуы мүмкін емес еді. Себебі ол қазақтың әрбір жерін, әрбір нүктесін ол дәлел арқылы, яғни тарихты мықты меңгергендіктен алып қалды. Ал шын мәнісінде Ермековтің мамандығы тарихшы емес. Ол математика ғылымының тұңғыш профессор дейді, бірақ ол математиканы оқымаған Ермеков. Негізі мамандығы математик, бірақ тұңғыш профессор. Жалпы Алаш зиялыларының барлығы тұңғыш заңгер, тұңғыш дәрігер, Аспендияровты алайық мысалы, Қаратаевтарды алайық, Бақытжан Қаратаев, Бірімжановтарды алайық. Ең тұңғыш-тұңғыштар жинады да, қазақтың қаймақтары деген сөзімен кілең дарындыларды алды да. Ол жерде дарындылық ешқандай мамандық таңдамайды, жас талғамайды. Тапсырма алмайды дейсіз ғой. Ахмет Байтұрсыновтың мысалға. Сәуледен соны ары қарай өзі іліп алып кетіп, сол сәулені жан жағына таратып, сол жаңағы ұстаздың ұстазы ғана соның бұлақтың көзін ашқан сияқты ғой. Сондай менің түсінігімдегі. Енді әріптесімнің сөзін жалғастырғым келіп тұр. Жаңа бір шама тарихшыларды айтып отыр ғой. Сол сияқты Ахмет Байтұрсыновқа да мысалға кезінде 1940 жылы жаңа кирилицаны енгізген кезде ешкім тапсырма берген жоқ ол кісіге. Осылай бізге керек мына кирилица. Осыған көшіп жатырмыз деп та, ол ұлт үшін, ұрпақ үшін қажеттілігін мысалға өз саналы түрде ұғынып, соны 42 әріпті кәдімгідей жасақтап тұрып, енгізіп, оның алдында латын әрпінде, араб әліпбиінде жүрген кезімізде кіргізді. И соны біз әлі бүгінгі күнге дейін мысалға пайдаланып келе жатырмыз, иә. Сол сияқты ол жаңағындай бұл өзі бөлек бір үлкен әңгіме, жаңағы дарындылардың ұлт үшін, халық үшін жасап жатқан еңбектері, оның барлығы үлкен әңгіме. Ал жаңа дарын деген сөзден шығып жатыр сөзімізді, енді әрі қарай пісіру үшін айтып жатыр қой. Ондай балалар да ондай тұлға болатын, сондай тұлғаға айналатын біздің жаңағы жас ұрпақтарымыздың ішінде ол жоқ емес, бар. Ондай бар, бірақ оны қазір көретін көз керек. Оны танып білетін ұстаз керек, оны ары қарай ұштайтын біліктілік керек деп ойлаймын да. Сонда біз сонда ғана, егер де сондай дарындардың көзін аша білсек, онда уже басқаша қазіргі таңда біздің дамуымызға да үлес қосатындай керемет мықты мамандар да пайда болады деп ойлаймын. Мама бірінші айтып кеткен сөзіміз мемлекеттің баға жетпес резерв болады. Резерв болады. Өзі де резерв болады. Өзгеше ойлайды. Иә. Сосын оның ойы, пікірі өзгеше болады. Және дарынды адамдар ешкімнің сілтемесімен, ешкімнің бір жаңағы басқаруымен, біреудің бағыт беруімен жүрмейді. Себебі ол дарындылық оның табиғатында бар қасиетті. Пікіріңізге келісуге болады. Фуляр, балалардың бойында ұлы мүмкіншіліктердің барлығы бар дейді. Демек, әрбір бала қабілетті, ал қабілеттің ең жоғарғы шыңы ол дарындылық. Демек, әрбір баладан біз, әрбір бала дарынды деп айта аламыз сонда? Негізі қалауын тапса қар жанады дейді. Негізі әр баланың бойында дарын, қабілет болады негізінде. Бірақ көпшілік балада ол бала кезден болсын, бір ашылмай қалғанда таланттар бар. Мысалы, кейде қазір жасымыз біразға келсек те, бала кезіміздегі дарынымыз кейде көрініс беріп қалады. Пашыркін, осы менің бала кезімдегі арманым еді ғой. Осыны орындап көрсем қалай болады деймізде, біз бірақ қазіргі жасымызға келгенде ыңғайсызданып қаламыз. Сол балалық арманымызға оралайық десек та, соның барлығы сол бала кездегі дарынның ашылмай қалғандығынан деп өзім солай енді. Енді кім ашу керек еді оны? Оны біздің ортамыз байқау керек еді оны. Отбасынан байқау керек еді, немесе жаңағы ортамызда, немесе мектеп қабырғасынан бір соны байқау қажет еді. Мысалы сондай нелерді. Менің ойымша бұл жерде негізінен мектеп жасында ол байқалады негізінен. Көбіне мектеп жасында. Анау 7 жас пен 17 жас аралығында. Мектеп жасында, мектепте мысалы алдыңа келіп отырған балаларға
дәріс беру барысында балаға жаңағындай белгілі бір мөлшерде өлшеп берген стандарттың арасында қалып қоймау керек деп ойлаймын да, әрбір маман. Ол стандартқа негіздеп тастасаңыз, ол уже басқаша бағытта болады барлығы түгел. Біз қазіргі жағдай қазір солай болып тұр да. Ал егер де баланың ойын, логикасын дамыта отырып, егер де дамыта отырып, біз өзіміздің тікелей жаңағыдай әрқайсы өз пәніндегі жоспарлы сабақтарына қарай бас бұратын болса әр мұғалім, онда кез келген баланың бойынан білінеді, байқалады ол. Баланың логикасы деп отырғанымызда қазір мінекі әр түрлі бір сырттан шетелден әкелген бір бағдарламалардың негізінде әкеп жатыр ғой қазір. Ал бірақ негізінде соны ол сырттан әкелмей-ақ, оны біздің әрқайсымыздың жаңағы әрбір пән мұғалімдерінің өзінің күнделікті сабағында қолданылатын ол тәсіл, әдіс негізінен логикасын дамыту. Баланың логикасы арқылы уже оның әрбір қабілетін байқау, анықтауға болады. Сол кезде байқалады баланың бойындағы ол ерекше ойлауы, оның ерекше жаңандай жауап беру барысында жылдамдығы, немесе ол жай басар болуы мүмкін, жай сізге жауап беру мүмкін, бірақ оның ар жағында бір дүние барын бәрібір сіз байқайсыз оның логикасы арқылы. И сол сәтте ол мұғалім тәсілін өзгертеді, әдісін. Бұл баланың мына бір қалып кеткен ұшқынды мен мына жағынан байқап көрейінші деп өзі әдісті өзгерткен кезде ол пайда болады, оны өзі шығаруға болады сөйтіп. Сол жағынан қарастырғанда ол мектеп жасындағы балалардың кез келген жаңағы кез келген бала дарын деп отырмыз ғой, сол орт келіп тұрмыз ғой. Мен оған қосылам толықтай, өйткені әр баланың бойындағы сол бір ерекше қабілетті ашу үшін ол баланың логикасына тән деп ойлаймын барлығы. Кез келген мұғалім сол логикасы арқылы егер де өзіне бағыт алатын болса, онда ол табуға болады ол баланың бойынан бір дүниені, ерекше бір дүниені табуға болады. Ағарсың қосары бар шығар? Жас. Менің ойымша дарын, бала бойындағы дарын ол бірден пайда болмауы мүмкін. Яғни ол балаларда туа бітуі мүмкін, немесе жүре пайда болуы мүмкін. Егер біз мұғалімдер неғұрлым баламен дарындылығымен, таланттылығымен ертерек көңіл берсек, онда баланың бойындағы дарындылық соғұрлым ерте ашылады. Ал дарынды балалармен жұмыс жасайтын мұғалімдерге қойылатын ең бірінші талап ол негізі әділдік. Ал әділдік болған жерде баланың дарындылығы одан әрі дами түседі. Ал дарынды балаларды анықтайтын негізгі құралдардың бірі ол негізі өз ойымша олимпиада деп ойлаймын. Өйткені олимпиада арқылы баланы жастайынан дарындылығын байқауға болады. Сол олимпиада арқылы баланың таланттылығын байқауға болады. И сол таланттылығы арқылы олимпиадалық резерв қалыптастыруға болады. Енді бұл дұрыс айтады, ағарысқа толығымен қосылам. Себебі олимпиада деген ол енді әр бала барлығы бірдей кеп отырады, бірақ ол бәсеке ғой, араларында жаңағыдай өзінің білім бәсекесіне қарай оза шап тұру үшін баланы олимпиадаға қарай шығарады. Сол олимпиадалар арқылы мысалы бастауыш сыныптардың өзінен егер де біз қалыптастыра бастасақ, онда уже балалар біледі уже ана білімге, математикадан, қазақ тілден, жаңағыдай ертең болашақта оқитын тарихынан уже сол жаққа қарай уже бағытты бетін бұру үшін мынаны білу керек екен, кеше осындай сұрақ болды, а оны білу үшін оқу керек екен, оқу үшін уже басқа ізденуі керек екен. Уже бала төменгі жастан бастап, ал оның барлығы оның зердесін ашады, оның уже ары қарай уже ізденісін күшейте бастайды. Сонда олимпиада деген құрал негізі баланың қабілетін дамыта отырып дарынын ашуға баратын бірден бір есік деп ойлаймын. Бұл енді білім жағынан осылай деп отырмыз, иә, нақты теориялық кәдімгі ғылымдарға арналған дарындарды анықтау үшін бізге олимпиада керек. Ал енді шығармашылыққа байланысты дарындарды анықтау үшін не керек? Иә, шығармашылық. Енді шығармашылыққа байланысты бұл жерде төменгі сыныптардан бастап шамалы ауырлау, енді біз ана әу дегендерді енді ана дауысы бар екен деп әнге қарай балу жүреміз, соның конкурсына қарай қатыстырамыз. Немесе жаңағындай бір үйдегі ата-анасы бір жаңағындай керемет бір ойы ойып кесте тігіп, ямаса бір темірден керемет бір дүниелер жасап жатса, ертедегі қазақы әдет ғұрпымызды сақтап қалған кейбір отбасыларда болады, жаңа ағаштан ойып небір ыдыстарды жасап жатқан, немесе жаңағындай аттың құралдары бар ғой енді жаңағындай, иә, әбзелдері, солардың барлығын қойдан темірден құйып тұрып жасап жатқан дүниелер болады. Оның барлығын жалғастырып қазіргі таңда істеп жүрген бар
отбасыларда оны көріп отырған бала көрген балағаны оны уже жаңағы ата-анасынан бірдеме дамып өзіне қарай ол соған қарай аяқ басуы мүмкін. Біз сол үшін сондай шығармашылыққа қарай дамыту үшін біздің енді ұлттық жағынан айтып отырмын да мен енді негізі қазіргі таңда IT бірдеме деп жаңағындай роботпен жасау керек, қазіргі ақпараттық құралдарына қарай жақындату керек деген сияқты шығармашылыққа байланысты әртүрлі үйірмелер бірдемелерді ұйымдастырамыз ғой мектептерде. Бірақ дегенмен де бәрібір біздің өзіміздің ұлттық өнерімізге жетпейді, оны жалғастыратын ұрпақ ол қалмайды еш уақытта. Оның құндылығын біз тек қана біз ғана дәріптей аламыз. Сондықтан егер оның қажеттілігі мен құндылығы керемет бір бағалылығын біз көрсете алатындай дәрежеге апарсақ, ол бала көргенін әрі қарай жалғастырып алып кетеді. Ана ата-анадан көрген әкеп жандағы балаға көрсетеді. Жандағы бала үйінде істеп жатқан адамды көрмесе де, ана дос арқылы көріп, оған деген оның махаббат оянады. Сонда біз уже шығармашылыққа қарай уже балалардың жаңағындай бір керемет өздері білмейтін, бірақ оған бір титтей де болса бір икемі бар екендігін, қабілеті бар екендігін байқап анықтап қалсақ, сол заматта, сол сыныпта жаңа беріліп отырған қосымша сағаттар бар ғой, кружокқа бірдемеге, соны таныстыру керек ең болмаса балаға. Таныстыру арқылы, көрсету арқылы, сынып сағаттар арқылы ол бала біліп шығу керек та. Ол сосын өзі соны бір көріп қалған кезде әрі қарай өзі балаға бір сәуле ғой ол да, ол іздене бастайды. Оны өзі сұрай бастайды. Сосын оның жаңағы білу үшін ары қарай өзі зерттей бастайды деген сияқты. Сонда меніңше шығармашылыққа қарай енді жоқ деп отыруға болмайды. Барынша жаңағындай керекті көздерін аша білу керек деп ойлаймын. Қазір қандай балдарды дарынды балалар деп атап жүрміз? Қазір енді көбіне біз дарынды балалар деп, мысалы ғылыми жобалардан оза шапқан балаларды айтамыз. Немесе жаңағы білім сайысында жаңағы додадан оза шапқан балаларды біз көбіне сол жаққа қарай фокусты кішкене сол жаққа қарай түсіріп кетіп отырмыз да, жаңағы сіздер айтқан шығармашылық бағытына қарай біз көбіне бір ақсап жатыр деп айта аламын да. Бірақ меніңше бұл шығармашылық жағынан ақсап жатуымыз бұл жерде кішкене ұрпақтар сабақтастығында бір үзіліп қалған, бір тіннің жалған қалған тұстары да осы жерде әсер етеді. Мысалы қазақта айтады ғой, тұқымдағы текке кетпейді. Ата бабадан келе жатырған манағы дарындылық болсын, оның жаңағы талант болсын да, оның бәрі жалғанады. Мысалы бізде Маңғыстау өңірінде Қара Жүсіп балалар деген бар да, темірге тіл бітірген, жаңқаға жан бітірген дейді, ұста керемет та. Мысалы сол Қара Жүсіп деген кісінің өзінің 6 ма 5 па ұлы бар, барлығы да сондай ұста болып шыққан және сол өзінің ұрпақтарына дарыған. Сол бір біздер ғылыми жобаға алғанбыз соны да, генофонд, қазақ халқының генофонд. Соны мына бүйтіп жеті атадан бүйтіп саралап келгенде дәл сол кейінгі несіне бермесе де аттап өтсе де кейінгі ұрпағына сол ұшқыны беріледі екен да. Ол дәл соны ұстап қалмаса да ұшқыны беріледі екен сол қасиетті. Мана бұл жерде біз ұлттық құндылықты, осы жерде шығармашылыққа келген ұлттық құндылыққа біз аса қатты мән беру керек та. Манағыдай ұрпақтар сабақтастығын ұстап қалу керек, осы тетіктен айырылмау керек шын мәнісінде да. Себебі біз ұлттық құндылық деген өзіміздің қазақ халқының иммунитеті да, біздің пансионарлық қуатымыздың өзі осы ұлттық құндылығымызда жатыр да. Біз енді білім саласында да осы құндылықтарды басшылыққа аламыз ғой. Құндылық деген кәдімгі күн тәртібіне түспеу қажет. Сіз келісесіз бе? Мысалы тамаша ақын болатын баланы, немесе тамаша суретші болатын баланы, немесе бір шешен болатын баланы біз алып, математикадан есеп шығартып, олимпиададан оның тілін кесіп тастауымыз мүмкін. Бұл жерде біз дұрыс тани алмай қалғаннан барып соғады. Бәрібір негізгі дарыны оның геннен келген дарын мықтырақ болады ғой, жаттап алған жасанды дарын. Қазіргі таңда иә, жасанды интеллектке қарай көбірек біз соған қарай секіріп кеттік та. Иә, жаттауға көштік қой біз дейтін. Қазір жалпы ұстаздар қауымында, ата анада баланы солай итермелейміз да, жасанды интеллектке қарай кәдімгідей да, сондай тек менің балам керемет болса екен, алды болса екен деген сияқты да. Осы бала деген бір бізде ұғым болды қазақта, иә, осы баладан бір нәрсе шығады, осы бала адам болып келе жатыр, осы бала азамат болады дейді. Қазір осы сөзді естімейміз, өйткені біздің осы бала дейтініміз жоқ. Мына баламыз да жақсы, ана баламыз да жаттатып жақсы қылып қойдық, ана баланы да жаттатып дарын қылып қойдық. Яғни біздің жасанды интеллект дамыған сайын шын дарындар көрінбей қалып жатқан сияқты. Оған қосылам, оған 100% қосылам. Осы жақында бір оқиға айта кетейін, негізі жүректі ауыртады шынымен де.
bir atana келді оқушы баланы да, енді осы баланың білмеймін, енді қазір уже мінекей 5-ші сыныпқа оқып жүр, бірақ осы математика пәнінен ешқандай ұқпайды еш нәрсе. Бірақ ана пәннен мықты, мына пәннен мықты, ағылшыннан сайрап тұр. Орыс тіл, қазақ тілден керемет қыбыжы, жаңа дыбыжы бәрін түгел керемет болып тұр. Бәрі мықты, сайрап тұр, жақсы. Бірақ математикадан біз еш нәрсе істете алмадық. Шығарамайды, ұқпайды, нәрсені білмейді деп алып келді да. Не істеймін бұл балаға деп жаңағы. Енді математика деген ол енді жаттайтын нәрсе емес қой. Оған енді ой керек деген сияқты, ойлану керек, есептеу керек, шығару керек деп ойлаймыз, иә, біз негізінен. Сосын енді мықты бала, жақсы бала бір пәннен ақсап тұр. Ертең ол 6-шы сыныпта физика, одан кейін химия, биология, уже күрделі пәндер келатыр. Оның барлығы математика қатысты. Енді ата-ананың жалпы жанайқайын түсініп тұрым да. Бұл сонымен байқап көрейік енді дедім. Шынымен де енді математиканы таза алып кете алмаса қиындау болатын шығар деп. Сонымен жаңа математик мұғалімдеріміз бар, өзіміздің ұстаздарымыз бар, барлығымыз жаңағы балаға бірінші енді байқап көрейік, сол өзінің мектебіндегі стандарт бойынша енді деңгейін байқап көрейік деп тест бердік. Бірақ тестте стандарттан гөрі жаңағындай біз логикаға қарай бердік та сұрақтарды. Енді анау есеп емес, шамалы баланың просто енді алып кете ала ма, алып кете алмай ма. Егер алып кете алмаса, онда өзі, онда біз мойындаймыз. Енді ана мұғалімді де, ата-ананы да мойындауға тура келіп тұр да. Енді сосын жаңағы берген кезде ол бала жаңағы стандарттардан бірнеше есеп берілген, иә. Бесеу стандарт, бесеу логика болды, енді көп уақыт бермейік деп. Сонда 5 есептің 2-уін шығарғанда 3-уіне шығара алмаған, ал 5 логиканы о бала тастай қып есеп шығарып беріп тұр. Логикалық есеп. Бәрін есептеп тұр. Ал негізінен ондай бізге келген балалардың көбісі ана логиканы шығарамайды да, стандартты таршылатып шығарып сайды. Жаттанды. Я, жаттанды. Сондай. Сосын енді ол ана балаға енді ата-анасын шақырып айттық, сіздің балаңыз ол есеп шығарамайды, білмейді, миғұла деп жаңа ата-ана сөйтіп жатыр ғой. Миғұла емес, мықты, дарынды екен дедік та ана ата-анаға. Қалай дейді да, сіздің балаңыз қараңыз, мына есепті сіз шығара аласыз ба? Хотя сіз бұны шығаруыңыз керек, өйткені бұл мектептегі стандарт емес деп жаңағы бір шығарған 5 есебінің 1-2 есебін өзіне айтсақ, ана ол кісі ойланып қалып бүйтіп өзі да, өзі бір әжептәуір жерде жұмыс жасайды, енді математикамен қатысты жаңағындай саласы да. Сонымен ойланып қалды, шынымен де сосын жаңағы баланы берейінші деп бергеннен кейін жаңа қосымшаға бізбен бірге оқып кетті. Жаңағы шығара алмай тұрған стандарттардың бәрін сізге өтірік бізге шын енді бір айдың ішінде толық меңгеріп кетті ол бала. Сонда менің айтайын деген жаңағы жаттанды деген нәрсеге де қосамын, бірақ баланың жаңағындай тілге мықты болып тұр, иә, ағылшынды игеріп тұр, тағы бір қосымша өзі тіл оқып жүр екен. Сосын жаңағы орыс тіліміз, қазақ тіліміз де ол сайрап тұр. Математикадан ақсап жүрді. И жаңағы логикасы, мен қайта-қайта логика айтып жатқанда сол да, логикасы арқылы уже балаға подход тапқан кезде ол бала уже математиканы толық игеріп алды. Қазіргі таңда өзі мына кісілер сабақ беріп жатқан қазір мықты мектептің қазір оқушысы атанды. Бізде бір жыл дайындалды, сол мектепке бірден. Ол меніңше бұл кісілерге негізінен математикадан жоғары ұпай алу керек. Өте жоғары ұпай, логика 700 ұпай осы алу керек та математикадан. Негізі Назарбаев зияткерлік мектебіне түсу үшін жаңағы бала соны алып тұр ғой түгел. Сонда түк білмейді деген 5-ші сыныпты алып келген бала. Соған қарағанда мен ойлаймын, бұл жерде көбіне әр баланың ол білмейді деген дүниені біз кесіп айтуға болмайды еш уақытта. Оған қарай уже біздің салатын бағытымыз, жаңа әдісіміз, тәсіліміздің шамалы несін ретінде дұрыстауымыз керек деп ойлаймын. Жасанды интеллект пен тектік дарынға не айтасыз? Жасанды интеллект ол жасанды білім деуге болады. Ал жасанды білім ол неден пайда болады? Ол ұстаздардың берген білім тәсіліне байланысты. Мысалы, мен математика жолында бірнеше жыл болып жұмыс жасап жүрмін, иә. Мысалы, әр тақырыпта математикада мысалы кездеседі туынды, логарифм, мысалы функция деген сөз. Ол функция сөзін жай кітаптың тілінен емес, оның өмірдегі қолданысын түсіндіру керек. Ал дарын ол неден оянады? Баланың қызығушылығына байланысты. Ал қызығушылық неден оянады? Егер бала сол функция деген сөздің толық мағынасын білсе, өмірмен байланыстырса. Мысалы, функцияны көп жерде қолданады. Мысалы, халықаралық елдерде
bize ішкі сауда и сыртқы сауда бар. Сол сыртқы сауда мен ішкі сауданың арасындағы байланыстыратын бірден бірі құрал ол функция. Яғни мен айтқым келгені, мектептегі тақырыптармен шектелмей мұғалім. Содан сыртқа қарай шығып, оның каржи сөзінің терминімен толықтай балаға жұмыс жасайтын болса, онда баланың қызығушылығы оянады. Жеңіл түрде, иә. Жеңіл. Яғни өмірмен байланыстыру керек. Иә, ол мысалы функция не үшін керек бізге? Теңдеу не үшін керек? Логарифм деген сөздер негізі математика терминдері өте көп. Соны өмірмен байланыстыру білу керек. Қолдан алмасы. Қандай жерде қолданылады? Солай ғана қалыптастыра аламыз дейсіз, иә? Иә. Белгілі қабілеттанушы Лейтис қабілетті балалардың сипатын үшке бөледі. Ақыл-ой ерте дамыған балалар, жекелеген мектеп қызметтеріне қабілеттерінің айқын көрінісі бар балалар, сосын дарындылықтың ықтимал белгілері бар балалар деп бөледі. Енді осы жерде ықтимал белгілері бар дегенді қалай түсінуге болады? Ол және қанша балада болуы мүмкін? Дарындылықтың ықтимал белгілері бар балалар. Демек дарынды емес, ықтимал. Ықтимал дейді. Енді ол қанша балада болуы мүмкін деген сұрақ әрине ол белгісіздеу енді әрине. Мысалы, бір сыныпта. Егер, иә, егер де мысалға ана біздің керемет қызымыз бар ғой, қазақ Жансая. Иә, қызымыз. Шахматшы. Қазір шахматист, иә, қазір әлем чемпионы болып, керемет қазір Американың бүкіл елді қазір бағындырып тұрған қызымыз. Енді сол баланы ата-анасы мысалға кішкентайынан бағыттаған шығар, енді бағыттады айтуына қарағанда. Бірақ мектепке келген бетте мысалға ол баланың жаңағындай ерекше жаңағындай сол бір салаға қарай уже бағытын анықтап уже көріп болғаннан кейін уже ол белгілі болып тұр ғой, енді ол бала уже сол шахмат, есеп, математика уже ол баланың уже түйсігі, санасы уже соған қарай уже берілген бала уже кетіп тұр. Ықтималдылық деген сөз енді егер де оны үйден жаңағыдай бағыты болмаған жағдайда немесе мектепке келген кезде оның оған деген ешқандай мысалға кез келген бала шахмат ойнамайды ғой, балалардың барлығы бірден шахмат ойнап кетпейді, иә, шахматтың даже ойнау тәртібін де білмейтін балалар болады. Ал енді ол баланың бойында болды, ол бала соған қарай уже төселді, келе жатыр, сосын уже байқады уже ықтималдық уже болып тұр да, уже ол баланы бірден уже ол ата анасының үлкен еңбегі ол жерде кәдімгі соған қарай уже баулып мықты мамандарды тауып ары қарай уже дамытып алып кетті. Бұл да бұл жерде да уже тағы да енді мектеп жасындағы балаларға қарай біз нетеміз да, оғамыз да мектепте жүргеннен кейін сондай бір ықтималдылық барын байқау үшін уже алдыңда көрініп тұрады. Кейбір баланы мысалға бір тәрбие кеші бірдемелерде мысалға жаңағындай ән айтқызсаңыз, би билетсеңіз уже келіп тұрады ғой енді қимылы, әй жаңа сіз айтқан жаңа осы бала дегенді сондай кезеңде уже ықтималдылыққа уже өзіміз баламалаймыз да, өйткені әй осы баланың дауысы бір керемет, мынау болашақ, мынау керемет біздің Күләш Байсейітовадай әнші қызым болады деген сияқты өзіміз бірден жорамалдаймыз. Я болмаса мынау біздің Сара ғой деп жаңағы мың бұралып жаңағы керемет мүсінді соған келіп тұрған кезде, иә, сол айтып қана қоя салмай сол мезетте ата анасын айтып сіз осы балаңызды мүмкін осы бір мектепке берсеңіз қалай болады, қосымша я болмаса мына баланы қосымша былай дайындап жүрсек қалай болады деп бір шамалы бірдемені жаңағы ата анаға. Ата ана білмейді ғой енді үйде ол мысалы кім қайдан біледі жаңағындай баласының керемет жаңағындай бойындағы қабілет барын. Ол мектепке берді болды, біздегі ата аналардың психологиясы ғой, мектепке бердік болды, енді мектеп біледі, мұғалім біледі, ол бала оқып жатыр, андай бір бұзықшылық жасаған кезде бірдеме болған кезде ғана жетіп келеді шақыртқан кезде қалған уақытта жаңағындай енді білмейді ғой. Ал сондай жақсы жақтарын да айтып тұрса ата аналарға жаңағындай әй осы балаңыздан сіздің осы болашақ осы биші күйші әнші я болмаса бір мықты бір математик немесе мықты бір жаңағындай тілші шығатын сияқты, сөйлеген кезде бір керемет қой осы сөзін түйінін түсіреді деген сияқты, мен білмейтін кейбір мына сөздерді жаттап апты, мына бір әнімен бұл тапсырма берген жоқпын бірақ бұл бала керемет біліп тұр деген сияқты жаңағындай ата анаға айтып жіберсе әрі қарай уже ата ана да ойланады деп ойлаймын. Ықтимал біздер көбіне мамандық таңдауға келген кезде жоғары сыныптарда уже көбі кішкене не былай не былай барамын білмей жүреді болады, иә, сол кезде де жаңағы мына дарындылық ықтималдылықтың да бір несі қажет болады, осы кезде балаға көп көмек қажет болады, бала неге қабілеттімін деп сол кезде барып бір қарап атады да, жан жаққа әлемге қарап жатырады, сосын ата анасы да бас қатып отырады, не мамандық таңдаймыз нені таңдаймыз. Біздерде былай ғой, жаңағы мамандық таңдайды деген анаға барасың жоқ мен математиканы күшті білмеймін, иә,
жаңа логикаға сүйену керек деген сияқты да. Көрдіңіз бе, жаңа ықтималдылық дегені осы жерде бір несі көрініс табу керек та, оған дейін көрініс табу керек та, жаңа оған дейін аха. Мамандыққа алып келуге дейтін үлкен септігін тигізетін. Тигізеді міндетті түрде, иә. Сол мамандыққа дейін ол баланың бағыты уже анықталып тұру керек. Бағыты анықталу үшін сол төменнен келе жатқан кезде әр баланың өзінің икемін, жаңағындай қай пәнге қарай өзі бір құлап тұр ол бала, қай пәнді көбірек. Енді сол пәнге қатысты мамандықтар туралы, кәсіп туралы жаңағы бала өзі сәл титтей де болса бірдемелерден бір мағлұмат алып тұрса, онда өзі ол баланың жаңағындай сол керемет бір мықты менеджер, лидер тұрған шығар, мүмкін кім біледі. Қазіргі таңда енді таппай жатырмыз ғой қазір менеджер. Мысалы, былай болады, мектепте түк сабақ білмейтін бала керемет дәрігер болады. Көріп жүрміз, иә. Осы бала бір қалай болып кетер екен деген бала бір керемет мекемені басқарып кетеді. Бұл дарын сонда мектеп жасында емес, қызметке араласқаннан кейін ашылып кетуі мүмкін ба? Енді қызмет деген ол пісіреді ғой баланы, шыңдайды, пісіреді, ол өзінің жалпы жауапкершілігі оянады. Ал оған дейін бірінші ол баланың бойында ол болып тұр ғой жаңағы көшбасшылық қасиеттің бірнеше ол жаңағындай баспалдағынан өтіп тұр. Ол мектепте жүрген кезде бір жаңағындай жарысқа барып келсе де, немесе өзінің жаңағы ортасында бір жаңағындай бір рөлді атқаруда мүмкін деген сияқты бір сол жерде бір екі үш баланы ұйымдастырып бір жаңағындай лидерлік бір өзінің қабілетінің бір сәл бір есігін ашқан балалар ол жаман оқып кетеді, төмен жоғарғы орта буынға келген кезде пәндері нашарлап кетеді, бірақ ол баланың жаңағындай икемі, қабілеті, ұйымдастырушылық қабілеті, тіл табысуы, диалогқа шығалуы ол баланың бойында бар. Өйткені оның ортасын өзі біледі, ол өзі жаңа сөйлесе алады, тіл табыса алады үлкен мен кішінің арасында. Сосын бір қызметке барған кезде оған ол ешқандай қиын болмайды жаңағындай. Ал дәрігерлікке ол міндетті түрде ол бәрібір ол биологияны толық білу керек, ол жаңағы ОБТ-ты тапсырған кезде биологияға ол дайындалады, ол түсуінің өзі керемет не үлкен күш болады да, түскеннен кейін де ол көп жұмыс керек болады ол балаға. Бірақ оның бойында тек қана жаттанды жаңағыдай білімнің негізінде ғана емес, ол жаңағыдай баланы адамның түріне қарап та диагнозын айта алатындай қабілет, ол өзінің ерекшелік өз дарындылығы. Жаңа айтып кеттім, туа пайда болады немесе жүре пайда болады. Ал жүре пайда болатынына әсер ететін негізгі факторлардың бірі ол оның түскен ортасына байланысты. Қоршаған ортасына немесе айналасындағы адамдарға байланысты. Ал мысалы шетелдік программист алып қарасақ, мысалы Билл Гейтс. Билл Гейтс мектепте қатты көрінбеген. Оксфорд университетіне түсті, Гарвардқа түсті өз күшімен. Бірақ сонда да ол Гарвардты толық бітірмеген. Гарвардтан кейін ол қызығушылық пайда болды. Неге қызығушылық пайда болды? Ол программист, IT жағынан. Ол өзі iOS программасын ойлап шықты. Содан кейін iPhone-дарды ойлап тапты. Яғни айтқым келетін, көбінесе ол жүре пайда болу үшін дарын. Ол қоршаған ортасына және айналасына адамдарға байланысты. Белгілі бір ортаға түсу керек дейсіз, иә? Дарынды балалардың жалпы сапалық сандық көрсеткішін анықтайтын ұстаздар қауымы дейді. Енді бізде дарындыларды анықтап, немесе анықталған дарындарға білім беретін, дамытатын ұстаздар бар ма? Жеткілікті ма біздің елімізде? Енді жаңа сандық, сапалық көрсеткішті анықтайтын мұғалімдер, ұстаздар деп отырсыз ғой. Бірақ бұл жерде мен айтар едім, ол біз енді сандық, сапалық деген көрсеткіштердің барлығы енді қазіргі таңда ол ешқандай рөл ойнамайды. Өтірік дейсіз ба? Өтірік, аха. Оның барлығын біз қазір саралап отыратын болсақ таңдатырамыз. Ал негізінен дарынды балалармен жұмыс жасап, дарынды балаларды тауып, олардың жаңағы бағытын анықтап, бағытын беріп, ол баланың белгілі бір өмірден орын алып кетуіне мұрындық болып отырған ұстаздар бар. Ондай ұстаздар бар. Иә, себебі ол анықтаудың өзі де оңай дүние емес. Иә, мысалға керемет жаңында кімнің ағарсыздың айтып отырған туа біткен дарын деген дер, мысалға біздің мұғалилар туа біткен дарын ғой, талант қой. Ол кісілерді тіпті анау Қазақстанның
үлкен жазушылар одағының өзі де ұстай алмаған о кісіні. Рас қой енді, ондай туа біткен дарындар, ондай адамдарды ол ұстап тұру, оның салының сапасын анықтау мүмкін емес. Рамкаға сыймайды. Иә, рамкаға сыймайды ондай дүниелер. Жаңағы Цукерберг мысалға Facebook тойлап тапқан сол бала кеше ғана мысалға чап-час бала мектептегі өзінің жаңағындай оқу бойынша осал тұстары өте көп болған. Колледжде оқып жүргенде ол оқудан шығарып жүрген. Оны иә, мысалға өзі айтады ғой өмір баянында. Ал бірақ сол бүкіл әлемді қазір тұтастырып, қазір ұстап отырған жаңағы Facebook деген желіні ойлап табуының өзі. Әлем сол кісінің қолында тұр ғой. Жап-жас бала қазір сол кісінің қолында тұр. Жаңағы оқу орнын шақырып алып өзі дипломын берді ғой. Енді ал соны толық аяқтатпай ақ мысалға да. Енді сондай енді мен кешегі өткен дарындар мен міне бүгінгі дарынның иесі ғой енді былай қарап тұрсаңыз жаңағы ондай Цукербергтер де біздің Қазақстанда бар. Біздің Қазақстанда қаншама соған тән балалар қазір сол шетелде керемет жаңағыдай компанияларды ұстап отыр. Бар. Біз тек қана өзіміз сол тапқан, анықтаған сондай балаларға деген біздің бір қалыпты бір жүйе керек, қалыпты бір бағдарлама керек. Кәдімгі солардың сол миының интеллектілерін, жаңа керемет дүниелерін біз өзіміздің жерімізге еленіп пайдалану үшін бір дұрыс кәдімгі бір қалыптасқан бағдарлама керек. Қазір енді мен айта аламын бірнеше бағдарламаларды, мемлекеттік бағдарламаларды, не бір жоспар, не бір жүйе, оның барлық сандық дүниелер сіз айтқан. Бірақ сапасына келген кезде ондай мен Цукербергтерді былай қазір елде жүргендерді де енді білмеймін енді. Анау енді кәдімгі ап айқын көзге көрініп тұр, иә? Енді бізде бар енді Қазақстанда. Бірақ енді қол қусыруға болмайды. Әр адам енді өзінен бастау керек қой ондай дүниелерді. Біз енді сол білім саласында жүргеннен кейін, елдің баласына дәріс беріп жүргеннен кейін әрине үнемі ойланып, үнемі толғанып жүреміз. Не істеу керек, не істеу керек, не істеу керек деген сияқты. Сол қазіргі таңда енді ол мектептен де көруге болмайды, мұғалімнен де көруге болмайды. Оны әр жаңағындай кінәліні іздегеннен гөрі шешілу жолдарын қарастыру керек та. И соны титтей де болса, әйтеуір бір үлесті қосуға тырысу керек. Сондай балаларды әкелу керек өмірге. Қазіргі Қазақстанда білімдік жүйеге тоқталып кетсек, басқа шетелдік білімдік жүйемен салыстырғанда. Мысалы, ақшыта Қытайды алып қарасақ, ол жерде ұстазға берілетін сағат саны өте аз. Мысалы, бір күнде мұғалім 2-3 сағат қана істейді. Ал қалған уақытында сол дарынды балалармен жұмыс жасайды. Сол себепті шетелдік дарынды балалардың саны біздің елмен салыстырғанда жоғарырақ деуге болады. Ал біздің елде ол санға байланысты жұмыс істейді. Мысалы, бір мұғалімге күніне 10 сағат, 8 сағат беріп қояды. И әр топтағы баланың саны өте көп. Ал онымен әрбір балаға онда концентрация дұрыс бөлінбейді. Ал концентрация әр балаға толықтай бөлінбейтін болса, ол жаңа айтып кеттік, дарын ол өшіп қалуы мүмкін. Бірақ ол баланың бойында дарындылық бар. Ал мұғалімдердің жетіспеушілігі, оған тоқталып кетсек, мұғалім қазір Қазақстанда шынымен жеткіліксіз. Ол неліктен жеткіліксіз болады? Өйткені оған мұғалімдікке бәсекелестік өте аз болады. Ал бәсекелестік аз жерде сапа да аз болады. Санда аз болады. Негізі мұғалімді дайындау керек біліктілікті. Мұғалімдерді мықты дайындау керек, дарынды балалар сол кезде пайда болады бізде. Дарынды балаларды тауып, дарынды балаларды оқыту үшін мұғалімнің өзі дарынды болу керек шығар, қабілетті болу керек шығар. Ол міндетті түрде дарынды балалар енді мұғалім оқытып отырмайды, дарынды болса ол неменеге мұғалім болып отырады ол жерде. Рас қой, біздің елде, біздің елде. Өйткені біздің елде қазір мұғалім мәртебесі дейміз, қазір заңдар әкеп жатырмыз. Мұғалімдерге қаншама қазіргі соңғы 1-2 жылда жаңағы айлығы, табысы өсіп жатыр деп жатырмыз. Бірақ оның барлығы ол бір жай теңізге бір тамшысы ғой, бір тамшысы. Сондай жағдайда отырған кезде ол мұғалімдерге де ондай үлкен бір жүк, ол үлкен жүк, үлкен бір жауапкершілік. Ал оны талап ету үшін ол мұғалімнің өзі шығармашыл болу керек. Ол мұғалімнің өзі өзінің жаңағы саласын қазақ тілі ма, орыс тілі ма, математика ма, сол саласынан жетік біліп тұру керек та ол мұғалім. Жетік біліп тұрса, ол алдындағы оқушыға сол өзінің бар білгенін
үйрете отырып, одан оздырып өзінен шәкіртінен озған, ұстазынан озған шәкірт деп жатамыз ғой, ондай сөздер керемет болған кезінде. Сонда ғана біз дарынды өзі біз анықтай аламыз. Дарынды етіп шығара аламыз. Егер ол мұғалім, бірақ ол мұғалім ол оздырып шығару үшін ол мұғалімнің де жаңағындай ағарса айтқандай белгілі бір уақыты көбірек бөліну керек ол балаға. Егер анықталды, баланы таптық, сәулені көрдік, енді ол баланы ұштау үшін, ол баланың жаңа барлық қабілетін толық өзің бойынан шығару үшін, өзіне жаңағындай жұмсалу үшін мұғалімге уақыт керек, көбірек уақыт бөліну керек оған. А ондай уақыт қазір біздің кескеген мектептегі мұғалімдерде жоқ. Оларда уже стандартпен оқытылады, бөлек сағат бөлінбейді. Дарынды балалармен жұмыс деген жоспарда бар, бірақ сағаты жоқ оның. Бөлек арнайы. Ондай сағаттар мен ақы төленбейді. Ақы төленбейді. Ондай сағаттар жаңа лицей, гимназияларда бар. Арнайы. Оларда енді бөлек арнаулы сағаттар болады. Жаңдай лицейский. Солардан сағаттар береді мысалға анау. Мына пәнді тереңдетіп оқыту керек деген сияқты да. Сондай. Марзияхан, сіз не қосасыз? 90-шы жылмен 90-шы жылға дейін және кейін де екі бөлігі атты ұстаздықта. Иә, иә. Мен жаңа осы әдетте өзімнің жаңа мектеп қабырғасында кезім өзімнің жаңа білім алған ұстаздарым есіме түсіп отыр да. Иә, иә. 90-шы жылға дейін ұстаздарда да уақыт болған жоқ. Да, уақыт болған жоқ, оларда да жүктеме өте көп болды. Бірақ сол ұстаздар шын дарындарды айқындай алды. Міне, ешқандай несіз, көшірмесіз, кәдімгі да, дайын, оригинал дейміз ғой, міне, оригинал таланттар шығарды, солар дарындар шығарды. Ол кезде барлығы талант болған жоқ. Бір 30 адамның біреуі, екеуі ғана шығады, мысалы, сыныпта да солай еді ғой, тек қана. Бір тамаша, бір жетістігімен шығатындар да. Бірақ енді мына үзіліп қалды ғой, сол келе жатырған манағы әдемі үрдіс үзіліп қалды 90 жылдан кейін де. Сосын 90 жылдардан кейін де мұғалімнің ұстаздың мәртебесі түсіп кетті, жалақысы, экономикалық кризис болды да. Міне, сол мәртебе өзінің қалпына келе алмады. Ана күйені қанша тазаласақ та, біз әлі тазалап келе жатырмыз да. Сол кездегі бір оқуға түсетін студенттердің денесі, мұғалімдікті де таңдайтындардың балы аз жинаған, мүмкін бір осы қол жетімді ғой деген сияқты да. Сондай отбасында да сондай айтыла бастады да. Сен ұстаздыққа түсіп ал, мұғалімдікке түсіп ал, ертең жаман болмайсың, бір мектепке сырттай оқыласаң бара қоясың, бүйте қоясың деген сияқты сондай пікірлермен қалыптасып кетті де, ұстаздықтың эталонын жоғалтып алдық та. Міне, дарындылықтың да осы кезде кішкене көлеңке түсті да осы жерде дарындылыққа да. Жаңа жерде айтып отырсақ, бұл енді жаңағы ағырсында ойына келісуге де болады, бірақ келіспейтін жаңағындай тұстары да бар да. Ол мұғалім айтады ғой, нағыз мұғалім өзінің уақытын аямайтын мұғалім де, ол нағыз дарынды да аша алады да. Бұл жерде мұғалімнің өзінде де дарындық қасиет болу керек. Себебі ол сол өзінде дарын жоқ болса, ана дарынды қайдан көреді ол? Көру үшін де көкірек көзі байлаулы болу керек, ашық болу керек онда. Дарындылықты онда ашағанда табиғатында болу керек. Енді жаңағы Құдайдан берілген дәрігер, Құдайдан берілген мұғалім дейді ғой. Негізі сол жаңа от Бога да, учительді, міне сол ғана баланы аша алады деп айта аламын да мен. Иә, әрине. Ол мысалға дарындылық мұғалімдерде енді көп қой, дарынды мұғалімдерде. Бірақ ол мұғалімдеріміздің көбісі енді қазіргі таңда біздегі әртүрлі енді әлеуметтік жағдайларға байланысты енді көбіне олар қалмайды да енді мектепте біріншіден. Екіншіден жаңа менің айтқым келгені мысалға жаңа үндінің математигі ма, бір керемет мықты жаңағыдай беріліп кеткен адам ғой, енді ол кәдімгі тақтаға шығып есепті шығаруды бастаған кезде ол ана тақтада бос орын қалмайды екен қабырғаның бәрінде да. Енді ол тура солай өзі сияқты қып шығаратын баланы, ол баланы қасына қойып алып, ол баламен кәдімгідей сол ешқандай уақытқа қарамай жаңағындай сондай бала, сол бала қазіргі таңда бүкіл жаңағы қазір халықаралық деңгейдегі орындарды бермейді екен. Міне анау мұғалім де дарынды, оқушы да уже дарындыққа ие болып тұр сонда. Енді ол егер де біз мұғалім дарынды, мұғалім керек деп отыра беретін болсақ, онда біз мектепте уже мұғалімсіз қаламыз ғой. Сондықтан енді барынша мұғалімдердің біліктілігін арттыруда жаңағындай қосалқы қажетсіз деп те айтайын ба білмеймін, енді әйтеуір қазіргі таңдағы әртүрлі бітпей кеткен реформаларға байланысты бір курстардан көрі мұғалімге ең қажетті керекті дүниелерді оқытып шамалы үйретіп отырсақ, ол мұғалім, кез келген мұғалім, бала оқытуға келген мұғалім, ол міндетті түрде ол өзіне керегін алып балаға бере алады. Бірақ біз көбіне мұғалімге керексіз дүниелерге үнемі итермелеп отырамыз да,
енді ол білмеймін. Қағаз бастылық дейсіз. Қағаз бастылық бар. Қажетсіз курстар бар. Сосын ақылы бәрінде диплом беретін конкурстар, конкурс, байқау, олимпиадалар бар. Вот соның бәрінде күштейміз, оларды қадым мазасын аламыз. Ол баламен жұмыс, мұғалім тек қана баламен жұмыс істеу керек қой? Болды. Мұғалім тек қана баламен жұмыс істеу керек. Оған ешқандай оның мазасын алмау керек. Қағазға да, оған мақала жаз, портфолионы толтыр, аттестацияң кел, оның есін тандырамыз да. Ол аттестация деген дүние, ол мұғалімнің алдынан керемет жаңдай оқушы дарындыларымыз шығып, олимпиададан озып шығып, халықаралық деңгейде келіп жатса болды ғой, мойындау керек қой ол мұғалімді. Болды. Оған керегін оның мақала жазыр, ол ғалым емес қой, ол ғылым жолымен айналысып жатқан жоқ қой. Ол мектепте баламен айналысып жатыр. Ол егер магистрант, я болмаса бір докторант, жаңа колледжде, универде сабақ беріп жүрген мұғалім болса, пожалуйста, ондай айтай бер. Мақала жаз, журналға бар, анаған бар. Біз қазір мұғалімдердің барлығын қағаз бастылықтың бір ұшы осы. Ол мұғалім түнімен, күнімен жаңа кітап жазады. Бағдарламаң керек сенің, авторлық бағдарламаң керек сенің, шебер ұстаз болу үшін дейді. Бала қалды ғой жайына. Дарындығымыз деп жүрді сонда. Ол кітап жазып отқанда, кітап жазу оңай ма сонда? Кез келген мұғалім кітап жазып кететін болса, осыған байланысты. Енді кез келген мұғалім кітап жазып жатыр қазір. Жазып жатыр. Енді көріп отырық қой енді аха оның барын. Бірақ енді біздің кезімізде енді жаңағы әріптесім сөз 90 жылдарға дейін енді оқыдық қой. Біз енді білім алдық, диплом алдық, мұғалім болып қалыптасып шықтық. Сол кезде мысалға бір кітап шықса, жаңадан кітап шыққанда біз өзі іздеп жүріп, соны, әй, кітап шығыпты, бәленшенің кітабы шығыпты дейміз да, іздеп жүріп, тауып алып, соны оқып біткенше біз тырым таппайтынбыз. Қазір енді білмейміз. Қазір ресурс көп қой. Қазір ресурс көп, кітап та көп, мұғалімдердің ол жасап жатқан кітаптары егер өзіне бір пайдалы нақты ресурсын таба алмайды. Да? Ол мұғалімдердің жазып жатқан кітаптарының барлығының бір пайдасы болып, сол кітаптың негізінде керемет жаңағындай мұғалімдер балаларымыздың сапасы артып жатса, оқу сапасы, онда мен мойындаймын. Әй, сол кітапты тауып алып оқиықшы, біз де пайдаланайықшы деп уже онда ол бөлек әңгіме. Сосын жаңа осы жерде бір атай кетейін. Ұстаздардың өзінің тамаша қалыптастыратын мектебі бар да. Бізде Маңғыстауда мысалы жаңағы Торғай Шоңқалып деген кісі бар. КазГУ-ге барған кезде Шақта орта мектебінде да, соның жаңағы Алматы ғой енді ол кезде оқу ордасы. Сол кезге барған кезде кімнің школасынан шықтарын енді жаңағы Торғай ағайдың дегенде уже білет дейді баланың 100% дарын деген да, ана мұғалімнің несін уже сүрлеу салып тастаған ғой Сара жолында. Иә уже дарындылықтың несі исі аңқып тұр былай қарағанда да. Міне әр ұстаздың сондай бір салып тастайтын Сара жолы болу керек та. Әр ұстаздың немесе әр мектептің деп деңізші мысалға жоқ жаңағы мысалы бір ғана мектептің ішінен сол бір адамның школасы мысалы бәріміз де айта аламыз да мысалы саған осындай қасиет қайдан келсе а ол менің ана ұстазымнан келген қасиет қой деп айта аламыз да енді жа текті де ұмытпаймыз Шоңқалыптың шәкірттері өздері барып емтихан қабылдайды екен иә өзі абитуриент болып барып тұрып өздері өз сияқты абитуриенттерден экзамен қабылдайды екен сонда енді талант деген сол енді иә ол жалғастырып дәлелдеуді қажет етпейді уже белгілі да мойындалған дүние ғой енді сонда шетелдерде дамыған елдерде дарынды балаларды бөлек оқытады екен мысалы алайық Израильда жабық мектептерде арнайы бағдарламамен оқытады екен де ол өте құпия сақталады екен иә Жапонияда да солай Америкада да солай Англия Ұлыбритания оларға қыруар қаражат бөліп мектептер дайындаған иә тіпті мынау біздің көршілес Ресейдің өзінде арнайы психология педагогика институтының өзінде зерттеу лабораториясы ашылған осы дарынды балаларға арналып біздің елде орталықтар бар ма бізге әлі ерте ма дарынды балаларды зерттеп оларды бөлек оқыту біздерде енді жаңағы дарынды балаларды оқытатын мамандандырылған мектептер деген қазір мектептер бар ғой әр облыстарда қалаларда жаңағы дарынды 6 сыныптан кейін қабылдайды біреуі 5-тен кейін біреуі 7-ден кейін қабылдайды енді бөлек бүкіл қарапайым мектептер ауыл мектептері қала мектептеріндегі жай мектептер лицейлер гимназиялар солардың ең жаңа керемет мықты дарынды деген балаларын сүзіп алып уже сол мектептерде оқып жатыр сонда бөлек оқытып отыр сол жаңағы білім және инновация мысалға бұрынғы КТЛ-дар иә Назарбаев зияткерлік мектебі сосын жаңағы әр облыстарда өздерінің атауымен аталатын әртүрлі дарынды балаларды оқытатын мамандырылған мектептер бар осы мектептерде дарынды балаларды оқытып жатыр үнемі бірақ жаңағыдай байқау олимпиада жарыстар болғанда олардікі бөлек
есептеледі, есебі, сапасы, сандық, оның бар бөлік шығады. Енді бірінен бірі жаңа озып шығып жатқан, енді керемет балалар бар бұл жерде. Білім жүйесі шын мәнісінде сын көтермейтін жағдайда бар. Ол жағында ашық айтуға болады да. Ал енді мен Назарбаев мектебіне шын мәнісінде ол кәдімгі дараланып түседі деп кәдімгі 100% айта аламын. Алдымызға келіп отырғанда. Мысалы, ол бала барлық пәннен керемет болмаса да, ішінара зерттеушілік дағдылары жақсы дамиды бір баланы. Мысалы, шығармашылық бағыттағы нелері дамиды да. Себебі біздер сабақ барысында жаңа дифференциация саралау қағидаттарын қолданамыз. Сол саралау қағидаттарын қолданып, бұл сабақ үлгісінде жүре береді, ол ешқандай түспейді. Сол нәтижесінде де баланың уже несі белгілі болып жатады да. Мысалы, оза шауып ол 6-шы сыныпта дейін аяқтап келді де, ол кәдімгі түсті ғой 7-ші класқа. Соның ішінде жасанды интеллектпен де келетін балалар бар да. Сол 7-ші сыныпқа барды да, мысалға ол мектепке 7-ші сыныпқа барды, 6-ны бітіріп барып отыр. Сонда 6-шы сыныпқа дейін жаңағы мықты керемет бір сүрлеуден, сыннан өтіп, барлық пәнді жаңағыдай почтені 5-ке тапсырып барды. Мінекей кілең дарындылар. Сіз бен біздің қазіргі таңда айтып отырған әңгімеміздің арқауы осы дарын ғой. Дарынды, қабілетті балалар уже Назарбаев зияткерлік мектебіне барып отыр. Енді сіздер сабақ жасанды интеллектке көбірек. Міне. Енді сол балаларды сіздер енді керемет дарынды балалар отыр, байқап отырсыздар қабілетін. Енді әр қарай сол балалардың барлығы түгел жаңағыдай қалай анықтайсыздар? Мысалға біреуінің пәнге қарай уже жеттенген, әр қарай уже бағыты кетеді ғой ол баланың. Мысалы, біздерде арнайы тест бар, Гарнер тест дейтін бар, да? Сол жаңа дифференциацияны ол да бір құрал ретінде ең бірінші алдыңа келіп отырған баланы біз солай анықтап аламыз. Мына оқушының қай салаға бейімі бар, да? Солай біз анықтап аламыз. Оны да өзіміз сүзгіден өткіземіз былай қарағанда, ол оқушының өзінде, да? Кімнен ағарсан сұрайық, соңғы сұрақ болсын осы. Ағарс, біздің Қазақстандағы дарынды балаларды оқытатын мектептерге көңіліңіз тола ма? Немесе нені өзгерту керек ол жақтарда? Шынында айтсам, шынында емтиханға дайындалып, ақша төлеп, кім қарсы барады ақшаны төлеп, баласына интеллект, жасанды интеллект қалыптастырып апарып оқытқан дұрыс па? Әлде шынымен де нағыз дарындар түскен дұрыс па? Жаңа айтып кеттім, негізі дарынды балаларды оқытатын мұғалімдерге қойылатын ең бірінші талап әділдік. Яғни әділдік болған кезде дарындылық одан сайын дами түседі. Ал дарынды, Қазақстандағы дарынды балаларға арналған мектептерге негізі шынын айтсам көңілім толмайды. Өйткені ол жерде мұғалімдердің сапасына байланысты. Ал мұғалімдердің сапасы егер жоғары болатын болса, онда дарынды балаларды ары қарай дамытуына үлкен әсер етеді. Мұғалімдерге көңіліңіз толмайды. Иә, олай болса, енді біздің 50 минутқа сыймай қалады. Тақырыпта көбірек, кеңірек. Мен бір не айтып кетейін да, былай жалпы мен Қосарыстар. Баянауыл өңірі бар ғой. Содан Аядай ғана аудан орталығы да ауыл деп айта берейік. 13 академик шыққан екен. Қанша Сәтінбаев бар атақты. Тұңғыш жаңағы тарих ғылымының докторы Бекмаханов шыққан. Күшті мықты нелер шықты да. Содан апырмай, не то что профессор, не то что кандидат наук, академик аядай ауылдан қалай шықты деп зерттеген ғой. Мүмкін топырағымнан ба, мүмкін суынан ба, мүмкін шөбінен ба, шөбін малы жеп, малының етін жеп, мүмкін содан бір ерекше дарындылық берілді ма деп зерттеп, не істесе кәдімгідей. Ешқандай айырмашылық жоқ. Енді суында да бір ерекше химиялық элементтер бар, топырағында да сондай бар, шөбінде де сондай бір ерекше нелер бар шын мәнісінде. Бірақ арғы түпкі несін қараса дейді, манағының түпкі қазығының байланған жері Мәшһүр Жүсіп Көпбеевтің школасы екен дейді олар жағында да. Сонда қарап отырсаңыздар, сол жерге кәдімгідей қазығын қағып тастаған, кәдімгі қаймағы бұзылмаған манағы ұлттық құндылықтан кетіп тұр, дарындылық бұларға тарап тұр да. Оныншы академиктің шығуына себепші болып тұрған. Сондай бір тамаша тұжырым бар да, қарасаңыз. Тамаша, олай болса біздің студиямызға келіп, өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөлісіп, осындай әдемі сұхбат жасағандарыңызға алғысымызды айтамыз. Құрметті көрермен, біз оздың ойдың озығын бере алдық деп есептейміз. Аман сау болыңыздар.